мынау гүл деген ақтауда құрбым осы үшеуі менің тағдырымды да сырымды жақсы біледі ғой. Сондықтан мен енді үйтіп көкесі жәкесі бар екен деген ойлап отқан көрермендер қазір отырып алып жоқ олай емес десем ол кісілер де ренжіп қалуы мүмкін ғой. Сондықтан енді ол кісілердің көрерменнің өзінің бір несіне қалдырайық еншісіне. Тіпті жұмыс жасап отқан өзімнің театр ұжымындағы кісілерде айтатын көрінеді ой ақшасы көп қой жаңағы барлығын ақшаменен жасайды ғой деген сөздерді естігенде де таңғаламын құдай ау мен тапқанымды алып салып мына өзімнің жеке театрымды аштым бір жылдан асты осы қарызға аштым деп айттыңыз иә сіз өзімнің шынымды айтайын ба сырласып отырмыз ғой иә әйгерім барлық тойдан тапқан қаражатты әкелемін де мен театрыма саламын оны менің ұжымым куә сонда сіздің бір тойда өнер көрсетуіңіз қанша тұр ойбай айтпай ақ қойшы қазір мына жерде шыққан айтып ұнап кетіп жүрсе неге бекті енді эфирден кейін айтайыншы өзіңе шамамен 5000-10000-ға дейін әлде 5000-нан төмен жоқ енді 5000 жаңағы 5000 деп 10000-ды біздің роза мақпал апаларымыз алып жатса оның өзі қуанышты жайт қой біздің елімізде сондықтан енді 10000-ға жетеді деп айтпаймын орта шамамен орта мөлшермен сол екі ортада сіздің мынадай пікір айтты дегеніңізді естідім бірақ біраз қарап таба алмадым бірақ форумдарда бар мынау журналистиканы бітірдіңіз иә сіз бірақ журналист қыздар жайында айтыпсыз иә бұл әңгіме мынау сонымен солай дейікте де қозғалды одан кейін осы хабар агенттігі негізі бар ғой әріптестерім ғой енді сол әріптестеріміздің өзі шашал десе бас алып мен көп әріптес жаңа сіз айтқан сол әріптес қыздардың аузынан осы сөзді көп естідім енді қараңыз айгүл неге олай деп айтады айгүл мысалы неге олай баға береді көпшілікке мынау мен айгүл өзінің жоғарысын айт деп өйстіп айтады иә қазақ ұлттық университетінде әл фараби атындағы осы журналистика бөлімінде оқып жүргенімде ылғи мен мұғалімнен еститінім атын айтпай ақ қояйын бізге шетел журналистикасына берген апайымыздан еститінім әртіс оқымайды әртісте деңгей жоқ әртісте білім жоқ күнде осыны естимін сосын кейін жаңағы семинар кезінде барлық жұмысымды түбегейлі жасап келіп өзім жаңағы журналистиканың өзін басынан анау бакалаврдан бері келе жатқандардан артық айтайыншы осы артық дайындалып келейінші деген бір әбден намысым солай қайнап солай оқып бітірген адаммын да мен бірақ апайымыз айтып қоятын айгүл сен журналистикада оқисың ғой саған қатысты емес бірақ жалпы әртістер деп қайтадан айтатын да соны ал сен сол өнер адамдарын сол әртістердің ішіне үңіліп көрші қанша әлем қанша дүние жатыр тарих жатыр тіпті энциклопедияға айналған кісілеріміз бар сондықтан әртіс оқымайды әртіс білімсіз дегенге мен қосылмайды ал жаңағы әріптестеріміздің алған сұхбатына келсек ол сөздің жөні барысы солай болды дәл сол кезде өйткені жаңа журналист қыз келді де маған мынандай сұрақ қойды сіз журналистердің нанына ортақтасу жүрмін деп ойламайсыз ба деп сұрақ қойды сұрақтың өзі төтеден болды мен төтеден жауап бердім мен журналистердің аяғы қисық тісі қисық өңірең болмағанда мен кінәлімін ба дедім өйткені жауапты солай талап етіп тұр сұрағының өзі мен неге журналистердің нанына ортақтасып жүрмін мен ол мамандықты бітірген адам екіншіден тіпті ол мамандық арқылы мен бір баспасөздерді мақала жазып болмаса өзімнің жаңағы идеям өзімнің жобамды мен іске асырып әлі эфирге шығарған жоқпын бар болғаны шақырды эфирде бағдарлама жүргізіп жүрмін ал егер тек жүргізуші ретінде ол неге маған сұрақты солай төтеден қояды сұрақ тіпті журналистиканың өзінің этикасы болмай ма оқытты ғой соны ұстану керек әр журналист меніңше кейде сенің тағдырыңмен ойнап ішіне кіріп сенсация үшін барлық нәрсеге дайын болатын журналистті де талай кездестірдім тіпті сол сондай арқылы мен журналдарменен ренжіп қалып қазір сол журнал тіпті Иманбаева десе атын ата алмайтын қорқатын журналдар да бар керегі жоқ одан алмаймыз деп талай әріптестеріммен шағыстырған журналдар да болды соны мысалға түсінемін сенсация сенің журналың өту керек бірақ сен адамның тағдырымен ойнамасаңшы тіпті сол алтынай жорабаеваның өзімен мені шағыстырған журнал болды оны алтынай кейін мысалға өзі де түсініп өзі де солай сондай екі журнал екеуміздің арамызды бұзып жатқандығын ол өзі де кейін түсініп қалды қандай ауыр тиді мысалға оған да маған да керегі не бұл тағдыр
екеуміздің ұрыс төбелес айғайымыз жоқ. Әп-әдемі сыйласып отырған адамды алды да ортасына алып, түсініксіз бір әңгімелер кіргізді. Қажеті не соның? Ұлыңыз Асылжанның кім болып өскенін қалайсыз? Сол ұлымды бар ғой, мен әртіс болмас екен деп ойладым. Енді көп өнер адам осылай айтады. Жолын күнделікті жүріп жүр. Көп өнер адамы осылай айтады, бірақ өздері өнерден кетпейді, иә? Жоқ, біз кете алмаймыз ғой. Біз мен мысалы қалай кетем? Мен бала кезден сол армандады, соны қуды, музыка мектебін, баян класын. Балаңыз армандасы. Соны болғысы келсе. Соны ең қызығын айтайын деп отырмын ғой. Осың ылғи ішімнен айтады, мен Құдай тәрбиелемеймін де бұл баланы. Бұл жолға келмей-ақ та қойсын, жолы да қиын, керек емес. Соны енді биыл 8-ші сыныпта оқиды ғой. Мамандық таңдайтында жасы келіп қалды. Содан осы жаздық демалыста екеуміз әңгімелестік біраз отырып. Сонда сұраймын ғой, балам қай мамандық, қайсы жүрегіне жақын? Мама, мен кинорежиссер болғым келеді дейді. Көп сөйлемейтін бала. Мен ойлаймын ғой, шешесі қалжыңбаса, әкесі қалжыңбаса, балам момын болады деп ойлаймын. Балам бізден асқан бір әжесі болып жатыр. Енді Алтайынан әжесінің қолында ұстап, мүмкін содан шығар. Анамның өзі тұйық көп сөйлемейтін адам, балам да тұйық көп сөйлемейді. Бірақ сөйлесе дөп қояды. Енді анаңызбен, жаңағы балаңызбен қолыңыз қалт ете бермейтіні түсінікті. Сондай бір босап қалған кезде, уақыт тапқан кезде міндетті түрде жасайсыздар. Енді осы күнге дейін анам жұмыс істеген адам, бір 2 жыл болды жұмыс қойып үйде, өйткені жаңағы сырқатына байланысты. Қолымыз қалт еткенде мен анамды аламда тауға кетемін. Анамды аламда мынау осы Қазақстанның әдемі жері көп қой. Барлық жерін тек демалыс қалып кетуге тырысып тұрамын. Қасында болуға тырысамын, өйткені менің әр қадамымда бақыт бағдар беріп отыратын, енді ол айтылмайтын нәрсе ғой. Көбінде эфирге мен көп айтпаймын. Сен елдің қызысың, сен халықтың қызысың. Тегіңді жүрген тұрған жеріңде тегіңді біліп, тегіңді жеті атаңды біліп ал. Жаңағы дұрыс жүріп тұр. Мына Гүлсімнің тәрбиелеген қызы мынандай екен деген сөз келтірме. Енді ең алғаш өнерге келгенде мен осылай бақытта отырдым. Одан кейін ең алғашқы алған жалақымды мен міндетті түрде мамама келетін, әлі күнге дейін менде үрдіс сол қалып кеткен да. Міндетті түрде театрдан, жұмыстан алған қаражатымды аз болсын, көп болсын анам қолына келемін. Бір мынау анамның бір менің жемісімді жегендей сияқты ма, әйтпесе сол бір тиын тебенге қарап тұрған ештеңе жоқ. Олсыз да анаңның аяғын жерге тигізбейсің ғой, белгілі. Бірақ өзімше жаңағы балалық сезім қалған, сол кезде сол тәрбиелейтін. Тіпті кейде жыларманндай болады, осы менің көзімнің тірісінде. Мен өзім ана өзіміз 2 қыз бір ұлмыз ғой. Мына екеуі қиналмайды. Семья отбасылары бар. Мына сен қиналып қаласың. Сен сынып кетесің мен кетсем. Көзімнің тірісінде өзімнің орнымды тапшы. Асылжанға серік керек деп айтады да отырады. Енді ол да бұйрыққа байланысты нәрсе, мен енді ойлаймын. Ол әрине бұйрыққа байланысты нәрсе, және сіздің қалауыңызға байланысты. Мен адам қаласа. Бар шығар сүйіктіңіз. Енді Баян Нұрмышеваның әдемі әні бар ғой. Жүрегінде болу керек бір адам деп. Менше өнер адамның барлығының жүрегінде бір адам. Бір адам болу керек, бірақ сол бір адамға қол жетпей. Жоқ, онда ол бір жүріп созып ішінде тіпті жалғыз болмаса, тіпті ешкім жоқ деп айтпаймын. Жүректе адамың әрине бар. Жүрегіңді түсінетін, жаныңды түсінетін. Ал енді қалғанын шынымен бұйрық біледі. Өмірлік серік ретінде көретін азамат қандай болу керек? Қандай азамат ол? Енді бар ғой ол азамат. О, құдайым ай. Мен ойлаймын бар. Не екенін белгісіз. Мүмкін мына өмірден жинаған тәжірибең шығар. Мүмкін жүріп өткен жолың шығар. Ол екінің бірі сенің мінезіңе, сенің болмысыңа, табиғатыңа шытамайды. Сондықтан мен ойлаймын, менің жарым, менің жартым, мен қалай бармын, менің жақсы да жаман да жағыммен, барыммен қабылдаса деп ойлаймын да. Мені өзгертіп, мына жерде былай сөйлеу керек, мына жерде былай ұстау керек деп. Мен онсыз да